12 жасқа толған балаларға арналған. Армысыз қымбатты теле көрермен, Маңғыстау телеарнасының тікелей эфирінде әдеттегідей төрлетіңіз бағдарламасы өз жұмысын бастайды. Бүгін сейсенбі, түскі сағат 12:00, түскі астарын ішіп отырған көрерменге астарыңыз дәмді болсын деп отыра, біз бағдарламамызды бастаймыз. Үнемшілдік ырыс, ысырапшылдық шығыс бүгінгі тақырыбымыз қымбатты теле көрермен. Жалпы күнделікті өмірде қандай дүниелерді үнемдеуге тырысасыз? Жалпы үнемшілдік дегеніміз не? Сараңдықпен айырмасы қандай? Ысырап болады, обал болады деген дүниелерді қалай түсінесіз? Осы турасында біз бүгінгі арнайы шақырылған қонақтармен талқылайтын боламыз. Егер өз кезегінде ойларыңыз болса, күнделікті өмірде қолданып жүрген, үнемшілікке байланысты қолданып жүрген әдіс тәсілдеріңіз болса, бөлісе отырыңыз. Бұл өз кезегінде біздің алдағы уақытта бай өмір сүруімізге тіпті шариғат бойынша түзу жолда келе жатқанымыздың айқындығы деп есептеймін. Сондықтан қапыда қалмаңыздар. Ал енді студиямызға арнайы шақырылған қонақтармен таныс болыңыздар. Өндірістік оқыту шебері әрі ұстаз Хашиев Лесбай Қожахметұлы, қош келдіңіз студиямызға. Сондай-ақ шариғат не дейді үнемшілдік бойынша деген секілді сауалдармен сауалдарға жауап беретін Маманбаев Қайрат Қошкелдіұлы келіп отыр. Мұнайлы аудандық Әр-Рахман мешітінің имамы аға, қош келдіңіз. Сондай-ақ экономист Утибалиева Дина Борисқызы студиямызға. Қош келдіңіздер. Бүгінгі күн берекелі болсын. Мен ойлайын, бұл актуалды тақырып. Өйткені қазіргі таңда байқап отырсыздар, су тапшылығы деп жатырмыз, жылу тапшылығы, тапшылыққа жиі кездесіп жатырмыз. Бұл өз кезегінде белгілі бір үнемшілдіктің болмауынан, белгілі бір уақытты тиімді пайдаланбағандықтан осындай жағдайларға душар болып отырмыз деп есептеймін. Қазіргі таңда энергияны үнемдеу дегенде жаңа трендке егініп жатыр. Яғни бұл күнделікті біздің бос уақытымызды, күш қуатымызды алып қоюы. Аға, енді көпті көрген жан ретінде, ұстаз ретінде өзіңізді сұрағым келіп отыр. Көпшілік сізді үнемдеу, үнемшіл деп айтып жатады. Жалпы сіздің түсінігіңізде үнемді болу, үнемшіл дегеніміз қандай ұғым? Енді үнемді дегенге оған сөзге байланысты қылып айтайын. Бұл үнемді деген мына судың да сұрауы бар деген. Мінекей кейіп атта, мінекей қарап отырсақ, біздер мына жанып тұрған жарығымызды өте экономит етуіміз керек. Кейбір қарап отырасың, қарағаныңда мына үйлерде свет, мына жарық жанып тұрады. Не себептен? Зәулім үйлер бар. Зәулім жаңағы коттедж үйлер бар, или басқа да үлкен үйлер бар, солардың ішінде жарықтар деген жанып тұрады. Себебінен де үйінде екі адам болады, или үш адам болады. Семьяда олар бәрі бір үйде отырады, басқа үйлерінікі жанып тұрады. Не себептен жанып тұрады? Соны менің өз ойымса, соны экономит етіп, жаңағы жарықты экономит етсе. Себебі оны ана счетчигі, счетчик дейді, жаңа показание дейді. Сол азды көпті ол айланбайды, көрсетпейді. Себебі өзінің алып отырған жаңа қаражатын өте үнемді қылуына болады. Енді ол постоянно үйді жанып тұрса, оны үнемдей алмайсы. Ол счетчик вырабатывайды. Сол өзіңнің қаражатыңды үнемдеу деп өзім ойлаймын. Иә, кейде бос бөлмеде тұрған, құржан тұрған жарықтарды сөндіріп кету бір 30-дан кейінгі жастарға тән сияқты. Өйткені оған дейін бала күнімізде жарық сөндіруді ата-анамыздан айқай естіп, бос бөлмедегі жанып тұрған теледидарды сөндіріп қоюды, иә, айқайлап айтып жататын еді ғой. Дұрыс айтасыз. Ұрсып айтып жататын еді. Бірақ уақыт өте келе бұның барлығы өзіміздің қалтамыздан ақша шығып, оны төлеп жатқан кезде ғана түсінетініміз жасырын емес. Енді біз бұл жерде үнемшілдікті тәрбиені бала уақытынан, бала кезінен бере аламыз ба? Үнемшілдікке қалай тәрбиелей аламыз деген секілді сұрақтар қамтығымыз келеді. Оны тәрбиелеуге болады. Балдарды кішкентай уақытынан, қазір деген мына азыратқыштардың бәрі төменде. Қазір балаға айтып отырсаң, ана үйдегі жарық неге жанып тұр? Үйде ешкім жоқ, сөндір. Ананы сөндір. Қайерде, кухняда отырасың ба? Кухняның светі жанып тұрсын. Қалғандары өшіріліп тұрсын деп айтып үйретсең, жаңа бала да оны таңдайды. Бала кезімізде әке шешеміз сөйтіп үйреткен біздерге. Жарық, жарықты жанып тұрса,
biz hozunu janıp tırsak. Oğan degen uja atanamız bizlerge ursat neydi. Sonra son ünümdü degen soldan çıkarttı otomu. Şimdi ağa ustasız. Ел ағасында болып жүргеніңізге біршама уақыт болды. Мысалы, өзіңіздің осы уақытқа дейін қандай дүниелерді үнемдейсіз? Энергияны үнемдейсіз бе? Әлде жарықты үнемдеу енді баршада бар шығар. Жарықты үнемдейсіз. Және де мен мына денсаулық. Денсаулық үнемдейміз бе? Қалай? Жоқ, денсаулық болғанда мінекі өзім мінекі кейбір мына жастар болады. Кеп жастар. Мына автобусқа мінеді. Автобусқа мінеді де пәлен жерге жетеді. Пәлен жерге жетеді. Пәлен ақша береді. Или таксимен барады. Ол егер де сол жас болсын, үлкен кісі болсын, егер де сол жерге таңертең өзің сағатын белгілеп тұрып, сол жерге жаяу барса, себебі сол өзің жаңағы ақшасы үнемдейді. Әрі өзің денсаулығына пайдалы деп ойлаймын. Демек, белгілі бір межеге жету үшін жаяу жүріп те ақшамызды үнемдеуге болады. Ақшамызды үнемдеп, денсаулығымызға жақсартуға болады. Осындай жерде қай жерге жаяу барасыз өзіңіз? Мен өзім енді айтайын енді. Мен осы қашықтығы мен өзім 13-ші микрорайонда тұрамын. 13-ші микрорайоннан осы энергетик колледжге дейін өзім күнде таңертең өзім белгілеп аламын сағатыма. Соған жаяу барамын. Ерте тұрасыз сол? Ерте тұрамын. Мен 6-да тұрамын. Таңертең қуатты нелерімді ішем, жейім, содан кейін киінемді, өзім жаңағы қолыма қағазымды аламын да, жаяу энергетический колледж 3B дейді. 13 қайда, 3B қайда. Соны егер де аралығы шақырымын есептеп көрдім. Аз есептеп көргенімде сонда 6 км 800 метр екен. 6 км 800 метрге мен өзім жаяу барамын. Шаршамайын жайлап. Сонда барған уақытым менікі өзім есептеп сағатта қарағанда 55 ровно 60 минутта барам екен. Содан кейін сүйірге барам да жаңағы заттарымды етіп өзімнің спортивный дейді. Жаңа киімдерім бар, соларды киіп алып өзіміздің жаңағы энергетик колледжде стадион бар. Сол стадионның ішінде өзім темпім жай жүгіремін. Жүгіріп содан қойып демімді аламын. Өстіп мен өзім сондай экономды жасаймын. Таксиге мінбеймін, автобусқа мінбеймін. Егер де асығыс шару болмаса, мен мінбеймін. Шамам келсе. Қаланың ішіне жаяу жүремін. Бұл өз кезегінде денсаулығыңызға пайдасын тигізіп жатыр ғой. Немесе жұмыс қабілетінің жұмыс күндері уақытында, жұмыс уақытында шаршап қалмайсыз ба? Бұл жоқ, ол жағына мен ешқандай шаршамаймын. Ағза үйренген. Мен оған ағза үйренген. Мен өзім бала кезімде жаяу жүріп келдім. Мен мына көп машина дегенге мінбеймін. Балдарымда машина бар, машинаға мінбеймін. Өзім постоянно жаяу жүретін кісімін. Енді көріп жүрген шығар осы көпшіліктің бәрі маған сұрақ та қояды. Неге жаяу жүресің дейді. Жоқ. Мен ол өз денсаулығым үшін, сосын өзім жанымды үнемдеу үшін дейді. Жақсы, сіз жаяу жүріп ақшаңызды үнемдейсіз, денсаулығыңызға пайда келтіресіз, иә? Тағы нені үнемдейсіз? Және де су, мысалы, жапондықтар сияқты стақанға су құйып алып, жаңағы түсін жуу, солай бар ғой? Иә. Қол жуғанда да суды үнемдеп тұру бар ма? Иә, ондайлар да бар. Үнемдеу үшін кейбір қарайсаң, мына даже мына қолды жуып отырған әзірде қайта-қайта самарға суды құя береді. Сол отырып, сол бір самардағы суменен бүткіл үйдегі комнат дейміз, үйдегілердің бәрін жууға болады. Содан кейін, бір самардан кейін таза суменен шайқауға болады. А бізде де қазір жастарымыз... Әр бөлме сайын? Әр жастарымыз қазір, әр бөлме сайын бір самар, екі самар, үш самарға дейін кетеді. Соны енді судың да сұрауы бар да, біз жастарға айтатын мына суды азды көпті үнемдегеніміз дұрыс деп ойлаймын. Дұрыс деп ойлаймын. Күнделікті өмірде балаларыңызға осыны айтып отырасыз. Мен өзім күнделікті балдарыма, қыздарыма, Құдайға шүкір, келіндеріме айтып отырмын осыны. Осындай қылып мына жарықты үнемдейік. Сосын мына ең бір жағында алғанда мына продукта дейді, азық түлікті онда үнемдеп жұмсаған жөн деймін. Керек жарақ өзі адамға пайдалы азық түлікті алу керек. Біз ол кез келген азық түлікті алғанмен адамның денсаулығына кері болады. Кері болады. Осындай дүниелерді ескеріп отыр. Жақсы, алда уақытта тағы да сұрайтын боламыз. Қандай дүниелерге үнемдеуге болады өмірлік тәжірибеңізбен? Кейбір шынымен де азық түлік, кейбір қару жарақтар
Onsuz da ömür sürüge bolatın kezler bolup jatadı, e? Bizde kazır aynalamız jıldırağan dünye, kajetti bar, kajettemesi bar, satıp aluğa közümüz kızıgıp, kede kızıqandılıqsa jiberip koyamız. Endi şariğat ne deyit degen sırakpen ağa özünüz şaqırıp otırmız goy. Kalay olaysız, jalpı bizden ısırapşıldıkka, önemşilikke degen közğarasımız burınğı men salıstırganda kay dengede. Biz kazır ısırapşıldıkka kımarmız ba, әлде burındarı önemşil bolduk ba? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleykum. Jaratuşu ulkiyemiz Allah Teala'a sansız madaqtar men maqtabular bolğay. Ardaqta paygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'ga Allah'ın iyiligi men selemi bolğay. Jalpı adam balasın Allah Teala bükür jaratılıstın içinde üstümü jalpı artıq etip jarattı. Себеби касиетті Құранда Алла Тағала айтады, біз адам баласын көркем бейнеде жараттық дейді. Қайта керісінше, сол басқа жаратылыстарды адамның игілігі үшін жаратқан Алла Тағала. Сондықтан да Алла Тағала өзінің қасиетті кітабы Құранда айтады, ішіңдер, жеңдер, бірақ ысырап етпеңдер, ысырап етушілерді Алла сүймейді дейді Ағраб сүресінде. Сондықтан да жаңағы үнемшілдіктің екінші мағынасы ыстырапшылдыққа жол бермеу деген мағынаны береді. Яғни бұның мағынасына келетін болсақ, шектен шықпау, яғни артық шығынға батпау деген мағынаны береді. Жалпы ыстырапшылдықтың залалы бұл жеке адамның өміріне де, қоғамға да, отбасына да зияны орасан деп айтуға болады. Себебі ысырапшылыққа жол беретін болсақ бір нәрсенің соның ертең қадырын түсінуіміз мүмкін, тартуымыз мүмкін болып қалып, табылуы мүмкін екен негізінде. Сондықтан да ардақты пайғамбарымыз ассалам айтады, ішіңдер, жеңдер, садақа беріңдер дейді, бірақ ысырапшылыққа жол бермеңдер дейді. Яғни ысырапшылдық дегенде адам өзінің қажетті дүниесінен артық жұмсау, оны қолдану деген мағынаны береді негізінде. Жалпы қазіргі өмірді алып қарайтын болсақ, кейбір кездерде адамдардың ыстырапшылыққа да жол беріп жатқанын біз көріп жатырмыз. Ол жасыратыны жоқ. Енді қазіргі кезде осы заманда жыл сайын жаңа дүниелер адамның көрмеген жаңа-жаңалықтар шығып жатады. Кейбір адамдар соны қажет болсын, немесе қажеті жоқ болса да қолданып жатады. Кейін оның игілігін көрмей жатады. Мысалы, қазіргі таңда ең басты мәселелердің бірі деп айтуға болады негізінде. Енді бұрында да қазақ әлбетте жақын жуғымен тығыз қарым-қатынаста болған. Қазірде сол дәстүріміз Аллаға шүкір сақталып жатыр. Бірақ сол кездерде, кейбір кездерде, мысалы үлкен мерекелерде, қазіргі кезде ыстырапшылдыққа жол беріп жатқанын көреміз. Себебі, әлбетте, адам шақырғаннан кейін қонағын құрметтеу керек. Оның шариғатта да айтады, егер де ақыретке, Аллаға және ақыретке иман келтіретін болсаңдар, келген қонағыңды құрметтеңдер дейді. Оған сый-сияпат жасау әрбір мұсылманның міндеті. Бірақ өзінің деңгейінде. Себебі әлбетте жасыратын жоқ, қазақ халқы барын қояды, қонағын құрметтейді. Бірақ кейбір кездерде сол жаңағы мерекелерде кейбір азық-түліктерді жалпы қоқысқа лақтырып жатқанда көріп жатамыз негізінде. Әлбетте бұның сұрауы болады негізінде. Сондықтан да әр нәрсені жасағанда өзінің орнымен, өзінің қажетіменен, өлшеміменен ертең соны сол затты ысырап етіп алмайтындай дәрежелде, яғни қолдану керек. Себебі әрбір нәрсенің қазақ жаңа алдында айтты ғой, судың да сұрауы бар дейді, қазақта айтады. Бұл барлығын беріп атқан Алла Тағаланың нығметі, әр бір нығмет үшін Алланың алдында сұралатын боламыз негізінде.
Пайгамбарымыз ассалам айтады, егер теңіздің, дарияның жағасында дәрет алсаңдар да дейді, ысырап етпеңдер дейді, суды дейді. Яғни, қаншалықты мөлшермен, яғни, қолдану керек деген сөз негізінде. Себебі бір, әрбір нәрсенің сұрауы бар. Пайгамбарымыз ассалам айтады, бес түрлі ақыретте сұраққа жауап бермей, бір қадамда алға жылжымайсыңдар дейді. Олар не дегенде, бұл өмірді, өміріңізді қалай өткізгендің жөнінде сұраласыңдар дейді. Яғни, өміріңізді. Себебі ысырапшылдық ол барлық салада кездесуі мүмкін. Ішіп жеуде болуы мүмкін, киін кигенде болуы мүмкін негізінде. Қай саланы айтпайық, әр нәрсені адам қолданады, бір нәрсеге мұқтаж болады, соны пайдаланады негізінде. Әр нәрседе болуы мүмкін. Сондықтан да бірінші жаңа пайғамбарымыз айтқан өміріңді қалай өткізгендің жөнінде сұраласыңдар дейді. Екіншісі жастық шағыңды қалай өткізгендің жөнінде сұраласыңдар дейді негізінде. Себебі осы уақыттарыңыздың барысы. Иә, сол сияқты үшіншісі дүниеңді қалай жолмен тапқандығың жөнінде сұраласыңдар дейді. Төртіншісі сол дүниені қалай жұмсағандығың жөнінде сұраласыңдар дейді Алланың алдында дейді негізінде. Сондықтан да әр бір нәрсені қолданар алдында оның да есебі бар екенін ұғып, өз мөлшерінде әр адам қолданса ғана ол жалпы нәрсенің игілігін көре алады деп мен ойлаймын негізінде. Өте жақсы. Енді хабарымыздың барысында біз экономист маманды да шақырған болатынбыз. Жалпы мынау студенттер экономика пәнін өткен кезде қандай дүниелерді негізге ала отырамыз? Экономия, эконом деген сөздердің мағынасына терең бойлай өтейік. Экономист ханым ретінде өзіңіз. Экономика бұл жалпы грек тілінен аударғанда үй шаруашылығы деген мағынаны білдіреді. Ақша бұл экономика, табыс, кіріс, бюджет, инвестиция, бұның барлық терминдер бір немен айтқанда осы экономиканы құрайды деп айтсақ болады. Экономика бұл өзі осы біз адамға күнделікті жаңағы біздің барлық тұтынатын тағамдарымыз, баспанамыз, киім-кешегіміз бұның барлығы қайдан жасалады? Бұл бізге жаңа Алла Тағала берген әртүрлі ресурстардан, байлықтардан осы байлықтарымызды, ресурстарымызды қалай оңтайлы, ұтымды, тиімді пайдаланудың жолын үйрететін ғылымды экономика ғылымы деп айтсақ болады, қарапайым тілмен айтқанда. Үнемшілдік туралы теория бар ма? Осы студенттерге, білім алып жатқан жастарға үнемдеу туралы, тиімді пайдалану туралы қандай ақпараттар беріледі сабақ барысында? Енді қазіргі кезде осы соңғы кезде көп етек алып жүр. Қазір біздің өзіміздің қоғамымызда мемлекет тарапынан қолдау тауып жатыр. Қаржылық сауаттылық дейтін, мысалы, Аманат партиясының жаңа жүргізуімен, иә, солардың өткізуімен барлық бізде мектептерде, университет, колледждерде барлық заңды мекемелердің барлығында осы қаржылық сауаттылықты үйрету керек деп барлық жерде осы қаржылық сауаттылық үйретіледі. Қазір халықтың арасына үйретіліп жатыр. Ал енді университет, колледж, мектеп деңгейінде бұл экономика пәні, кәсіпкерлік пәні, қаржылық сауаттылық пәні жүргізіліп жатыр. Бұл да сол қалай бюджет, бұл мемлекеттік бюджет бар, жеке кәсіпорындардың бюджеті бар, отбасының бюджеті бар, және жеке адамның өзінің бюджеті бар. Осы кез келген бюджет бұл неден тұрады? Кірістен және шығыстан тұрады. Осы екеуі баланста болмаса, екеуі бір-бірінен асып кететін болса, бұл профицит немесе дефицит болады. Яғни дефицитке ұшырамас үшін бұл қаржылық сауаттылық бізде керек. Қаржылық сауаттылықта осы барлық өзінің тапқан табысының қалай жұмсау керек, инвестиция жасау керек. Табыс бұл тұтынудан және қор жинау, яғни инвестиция деп айтамыз. Осы екеуінің қосындысынан тұрады деп үйретіледі. Яғни тұтынуға біз күнделікті өзіміздің өмірімізге қажетті тұтынатын жаңағы өмір сүруімізге қажетті заттарды алатын болсақ, ал инвестиция бұл болашағымыздың кепілі ретінде кез келген адамда болсын, бұл жинақ инвестиция болу міндетті. Осы инвестиция жинақтың болуының маңыздылығы, оларды қалай ұтымды пайдалану, неше процентін инвестицияға жіберген жөн деген сияқты барлық осы этап бойынша өзінің күрделілігіне байланысты барлық пәндер жүргізіліп отырады. Өте жақсы. Кез келген адам қаржылық
сауатты болған өте дұрыс. Қаржылық сауаттылық болса, барлық саланы қамтуға болады деп есептейсіз, иә? Ақшаны санап білсе, солай ма? Оны ақшаны санап білсе, табысын жаңағындай орынды жұмсай алса, бұл барлық рухани жағынан да, психологиялық жағынан да бұның барлығы бір-бірімен байланысты дүниелер. Тек қана қаржылық сауаттылығы болу міндетті емес, сонымен қатар жаңа психологиялық тұрғыдан да қазіргі кезде жастардың арасында жаңағындай әртүрлі құмар ойындарға бейімделіп кетуі, несиеге кіруі, жедел жаңағындай салымдарды алуы, бұның барлығы осы қаржылық сауатсыздықтың кесірінен өзінің жеке басына, отбасына бақытсыздық әкеліп, әртүрлі осындай ысырапшылдыққа ұрынып отқан жағдайлар өте көп екенін білеміз. Сондықтан осы мемлекет тарапынан қолдау жүргізіліп, халықтың арасында жүргізіліп жатқан осы қаржылық сауаттылық жақсы үрдіс деп ойлаймын. Жақсы қаржылық сауаттылық болса, үнемшілдік те өздігінен келеді деп есептейсіз. Жақсы. Енді біздің Қайрат мырза имамымыздың айтуы бойынша жаңағыдай той томалақтарда, жиындарда дастарханға қойылатын тағамдардың ысырапшылдығын айтып жатыр. Болмасы, мысалы сіз әйел адамсыз, аяулы жар, иә, анасыз. Осындай дастархан жаюға келгенде біз әйел адамдар алдымызға ажан салмаймыз. Қонақтың асты үстіне түсіп, оның бар көңілінен шығуға тырысамыз да, барымызды қоюға болады, иә. Жаңағыдай ысырап дегеніміз қоқысқа тасталып жатқан дүниені айтамыз ғой, иә, ысырап деп. Әлде осы қажетсіз дүние. Қажетсіз дүние. Енді тағамға келгенде біз білмеймін, аға, қалай қажетсіз, мынаның қажеті бар, мынаның қажеті жоқ деп айта алатынбыз. Қойылу керек, жаңағы қонақ келген соң бар дәмімізді, бар жақсын қоюға тырысамыз. Бір қарама-қайшылық болмас үшін бір түсіндіріп кетсек, иә. Белгілі бір дүниені алған кезде, мысалы, білмеймін, 5 алманың орнына 3 алма алып қою керек деген секілді мөлшермен жүруіміз керек пе, әлде? Енді жаңағындай ысырапшылдық, соны өз орнымен мақсатсыз пайдалану. Пайдаласыз, пайдаланбау деген мағынаны береді ғой. Мысалға, мысалы, нанды жемейді. Нанды көп мөлшерде алады, сада адамның санын на шектеп, өзінің жейтін мөлшерін ғана алуға еді. Одан тыс, мысалы үшін, көп мөлшерде бір тағам алатын болса, тағам әлбетте ол өзінің уақыты бар. Мысалы ғана. Уақытынан өткеннен кейін ол жеуге жарамсыз болып қалады. Мысалы үшін, сол адамды жетпей қалып отқанда жаман ғой, аға, негізі. Содан кейін, сосын, Аллаға шүкір, содан кейін сосын оны жаңағындай ешкімге пайдасы болмаған деген далаға лақтырып жатады негізінде. Оған әлбетте соны жасауға уақыт кетеді, мысалы. Оған қаражат кетеді, оның басқа қылады. Соның барлығы жалпы бұл пайдасыз болғаннан кейін ысырапшылдыққа жатады негізінде. Ал жаңағындай қалай арыламыз? Не істейміз? Не істейік? Әйелдерге қандай кеңес бересіз? Ең бірінші мәселе кеңесіміз бірінші ысырапшылдық бұл адам баласына жалпы жақсылық алып келмейтінін, оның адам баласына зияны көп екенін, ол Алланың алдында да кінә болып есептелетін, осы қоғамның алдында да адамды жалпы бір жақсылыққа алып бармайтынын адам саналы түрде түсіне білу керек негізінде. Содан кейін барып, ана адам өзі санасы жеткеннен кейін барып қана, ол өзін-өзі сол кезде адам тоқтайды деп мен ойлаймын негізінде. Сондықтан да жаңа айтып, тек тағам мәселе емес, барлық мәселе де. Мысалы үшін, киім кию мәселесінде де. Мысалы үшін, киім алған кезде де өзіңе ұнамды, өзіңнің жалпы жоспарыңа сәйкес, өзіңнің киетін киіміңді ғана алу. Ал егер кейбір кездерде, мысалы үшін, кейбіреулер киім алып, оны кимей, тіпті жаңағында бір киген соң қайта кимейтін бар. Кимей, лақтырып тастайтындар да бар негізінде. Оның барлығы мысал үшін қарап отыратын болса, ысырапшылдыққа жатады негізінде. Қарап отыратын. Сондықтан да тек қана ысырапшылдық адам баласына жақсылық алып келеді. Қасиетті Құранда да айтады Алла Тағала, Фұрқан сүресінде. Шығындалсаңдар дейді. Жаңағында шығындалсаңдар дейді. Қонақ шақырасың ба, басқа жасайсың ба.
sonda da ısırap jasamaңдар дейді. Шығындалсаңдар да ысырапқа жол бермеңдер дейді. Әрі сараңдық та жасамаңдар дейді. Әрі сараңдық та жасамаңдар құрады. Екі ортаны ұстаңдар дейді. Құрған сөзінде. Иә. Тақырып ендерінде ашылады деген секілді. Қазақта айтқандай бұрынғы әжелеріміз мынада да болма, былай да болма, былай бол деп жаңағыда үйреткеніндей жалпы бұның ар жағында сол ысырапшылдыққа жол бермей үнемшілдікті жасау деген мағынаны береді ғой. Яғни менің түсінгенім бойынша шығындалыңыз, мейлі қонақ күтуге шығындалдыңыз, бірақ ысыраптыққа жол бермеңіз. Сараңдыққа жол бермеңіз. Сараңдыққа, сараң болмау керек. Үнемдеймін деп те кейбір берілетін дүниелерді бермей қалмау да керек емес. Енді аға, сараң болмау керек, жаңағы ысырап та болмау керек дегенді қалай түсініп отырсыз? Сіз өз өмірлік тәжірибеңізден нені пайдаландыңыз осы? Енді ысырап дегенде түсініп отырмын енді. Ол қазір көріп жүрміз. Көп жерлерде көріп жүрміз. Мына алған азық түліктердің бәрі тек шашылып жатады. Баяғыда ертеде айтатын еді. Құртта қандай нан жерге түсіп кеткен кезінде нанды алып, адам маңдайына тигізіп, нанды көтеріп қояды деді. Қазір ондай жоқ. Міне өздеріміз міне қалада отырамыз. Қалада тұрғанда қараймыз, мусорный контейнерлердің қастарында нандар деген жатады. Мен өзім нанды көргенде шыдамаймын. Нанды көремін, аламын да пакетке салып іліп қоямын. Себебі өзің алып жүретін адамдары болады. Адамдар жинайды. А қазіргі жастар қарамайды. Контейнердің ішіне дейін лақтырып жібергендерін көріп жүрміз. Біз оларға ақыл айтамыз. Ай, қарағым-ау, нанды лақтырма. Нан деген ол адамның азық. Сіз алып пакетке салып іліп қойсаңыз, соны өзінің керекті адамдары мал жарағына береді деп айтамын. Өзім айтып жүремін, айтамын. Постоянно көргенімді. Нанды заяшылыққа алып алмау керек деймін. Ал сараң болған, сараң адамдар деп кімдерді айтады? Сараң адамдар енді ол сараң адамдар мінекі үлкен үйлері бар, керемет машиналары бар, барлық заты бар, бірақ сараңшылық болады. Енді сол сараңдығы өзінде бар нәрсені сол өзінің ағайынына я басқасына беруге қимайды. Қимай отырады. Өзіне де қимайтын жоқ. Өзіне де қимайды. Әрдесің жаңағы ағайын тумасына да қимайды, балдарына да қимайды. Қимай отырады. Мен сол сараңшылықты көрдім ол. Бар болсын. Біздің қазақта сараңшылық. Жаңағы жақсылығын көре тұра айтқысы келмейтін адамдарды да сөзге сараң деп жатамыз. Иә. Сол секілді сараңдықтың да әртүрлі түрлері бар дейсіз. Иә. Жақсы, бұл материалдық болсын, рухани жағынан сараң жандарды кездестіріп жатасыз, иә. Жаңағы экономист маманға сұрағым келетіні, күнделікті өмірде қандай дүниелерді ысырап қылмауға үнемдейсіз? Ақшаңызды үнемдейсіз бе, әлде энергияңызды үнемдейсіз бе? Сіздің ұстанымыңызда үнемшілдік дегеніңіз не? Үнемшілдік енді жаңа осы уақытқа дейін тақырып басталғаннан бері айтылып жатыр. Тек ақшаға қатысты емес деп өзіңге қазір ең басты құндылық бізде уақыт. Уақыт үнемдейсіз. Иә, уақыт ол өте сұрауы бар деп міне жаңа Иман мырза айтып отыр. Яғни ертең ең бірінші сұралатын бұл өзіміздің күнделікті уақытымыз. Уақыт қазіргі кез келген адамда өте тапшы. Сондықтан уақыттың берекесі дейтін болады. Сол уақытымызды уақыт үнемдеуге мән беремін. Көбіне жоспарлап. Әрбір ісімізді жоспарлап, күнделікті жоспармен жүрсең, ісіңе де береке болады, уақытыңа да береке болады. Және өзіңнің қойған белгілі бір мақсаттарыңа жетуге қадамдар жасалады. Енді ағаның таңертең ерте тұрып, жаңағы уақыт жағынан бір сағат 5 минутта баратын жерге 1 сағатта жетіп бару, бұл уақыттың ысырап қылып жатқандығы ма, қалай ойлайсыз? Осы жерде қандай қарамайшылық? Жоқ, бұл ағаға мен өзім қолдап отырмын, өте тәнті болып. Ағаның 1 сағат уақытын жолда өткізу. Ол 1 сағатты басқа адамдар ұйқымен өткізуі мүмкін. Ал бұл аға өзі жаңағы ерте тұрып тұр, сағат 6-да тұрып тұр. Бұл кісі ол уақытта мысалы 7-де тұрып автобусқа міну мүмкін еді, егер ол уақытын өзі алдын ала жоспарламаса. Сол 55-60 бір сағатқа жуық жолға кететін уақытын өзі аға біліп алған. Яғни сондықтан ол сағат 6-да ұйқыдан тұрып тұр. Ал басқа адамдар
ол уақытта ұйқымен өткізуі мүмкін. Кеш жата уақытын тиімді пайдаланбай, бұл денсаулыққа өте пайдалы бір жағынан. Иә, қарап отырсақ, әркімнің өзінің өмірлік салтына қарай, өзінің өміріне уақыт үнемдеймін деп, ол ақшасын үнемдейді, иә? Әртүрлі үнемдіктің түрлерін көріп жатырмыз. Егер барлығы ол таксиге мінбей, автобусқа мінбей, ол уақытты берекелі емес қылып, яғни ол ұйқымен или телефон шығумен өткізу мүмкін. Оның орнына ол уақытта жаяу бару өте тиімді. Оның салыстырмалы түрде. Жақсы. WhatsApp-тағы сұраққа көшейін. Жақсы. 2176 теңге. Иә, теңге тиыннан құралады деп жатыр ғой. Үнемшілдікке жол бермеу керек. Кейде коласыз да өмір сүресіз, сол коланы алып ішпесең де күніне 500 теңге жиналып қалады деді. Дәл сол секілді ер-азаматтар темекіге жұмсағанды да ақшаны үнемді қолданса, қажылық сауаттылық өзігінен пайда болады ғой депті. Қазір көбіне табысы бар, кез келген қандай табыс тапса да, депозит ашық болса, кез келген адам соған 5000 теңге жаңа коланың ақшасының өзін депозитке салып отырса, ол белгілі бір уақытта өзінде жинақ пайда болғанын көреді. Ол мән бермеуі мүмкін күнделікті өмірде 500 теңге, 1000 теңге деп, бірақ соны жинақ ретінде салып отырса, ол белгілі бір қомақты қаржыға айналып, оған ол мотивация алып, ары қарай жинауға өзіне күш алады. Сондықтан депозит ашуды ұсынамын. Көрермендердің арасында кейбір агрессивтік сауалдар да келіп жатыр. Дегенмен мен былай түсіндіріп көрейін. Саламатсыз ба? Үнемдеу керек, ақша үнемдеу керек деп айта бермеңіздерші дейді. Онсыз да зат қымбат, барымыз қалай жеткізерімізді білмей, кредитке алып отырған жоқпыз ба дейді. Бұл мемлекеттің бағасына байланысты деп жатыр. Шын мәнінде қазір үнемдеу керек деген көп көрерменнің шамайына тиюі мүмкін. Себеп азық түлік қымбат деген секілді. Сонымен қатар жаңағыдай несиеге мәжбүрлі түрде алуы болып отыр, иә? Аға, осыдан да қиын замандар болды ғой, иә? Сіздің әке шешеңіз көрді. Бұрын несие деген болмайтын еді, тіпті азық түлік болмайтын еді. Неге біз қазір осындай жағдайға душар болып отырмыз? Енді былай, енді мен бір қалада жаяу жүргенсем, былай-былай қараймын. Мына супермаркет дейді, азық түлік магазиндерге кіргенде адамдар алады азық түлік, керек жарақтар. Енді бір шетіне қарағанда ол енді үйінде бала шағалары бар дегенде үлкен қажеттілік. Ертеде бұл шешеміз баратын еді. Сонда жерге барады да бір жапырақ бірдеңе бір неге алып келеді. Сол пасты бір сутка, екі суткаға үйде жететін еді. Тәуелікке жететін еді. Үйде сол алып келген жаңа азық түлік. Енді қазір мен өзім байқаймын, қараймын. Мына алып отқан азық түліктердің ешқандай бір качество дейді ғой. Құнары жоқ, құнары жоқ деп ойлаймын. Себебі адам мына бала шағалар жеген сайын жей береді. Жей береді. Ар жағына жоқ байды. Ең бер жағында қарап отсаң, мына аз көк жемістерді аласың. Көк жемістерді алғанда аузыңа дәм келмейді. Дәм келмейді. Шынын айтқанда, оны жасырмаймыз. А баяғы да мына азық түліктерді жегеніңде ол дәмді бір кішкентай жесең бір жеріңе барады деді. Ертеде бір буханка нан 500 грамм болады деді. 500 грамм болады. Қазіргі нандар 250 грамм бір булка. Буханка нандар. Енді бір буханка нанды шешеміз үйге алып келгенде үйде 10 шақты адамға бір тәуелікке жетеді. А қазіргі нанды алады да үйде немереңнің өзі бір буханканы жеп қояды. Соған қарағанда өзім қарап отырмын, қарымда біздің алып отырған мына азық түліктерді ешқандай бір адамға несі жоқ ау деп ойлаймын. Демек, құнарлығынан біз азық түлікке көп шығынды жұмсап отырмыз. Құнарсыздықтан жұмсап отырмыз. Жақсы, дәл сол пікірге қарама қарсы жазған көрермен бар екен. Иә, қымбат дейміз, барлық адамдардың жалқаулығынан дейді. Дүкеннен ұнды алып, нан пісіруге ерінеміз, құнарсыз деп айта береміз дейді. Жақсы, бұл кісінің ой бойынша, демек,
Бізге бүгін негізі тағы бір қонағымыз келу керек болатын. Ол кісінің ұстанымында үнемшілдік. Мәселен, тіпті дүкенге барғанда арнайы пакетті де алып бармайды екен. Үйдегі бос қалтаны алып, бұл жерден шығын шығармай, осындай дүниелерді үнемдейді екен. Тіпті мынау пайдаланған ыдысты да әртүрлі пластикалық қалбырларды да екінші өмір сыйлап, оны бір басқа да бір керек жараққа жұмсауға тырысады екен. Енді өкінішке орай бұл кісі келмей қалды. Мен ойлаймын, осы көрерменнің де соған саяп отыр пікірі. Демек, азық-түліктен үнемдейім десеңіздер, қолдан пісіріп, құнарлы болсын десеңіздер, қолдан пісіруді әдетке айналдырған жөн дейді. Жақсы. Азық-түліктен үнемдейсіз бе? Осы ағаның пікірімен келісесіз бе? Келісемін. Көбіне қазірде мысалы жастар дайын тамақ, дайын замороженный, дайын тамақтар бар ғой, соларды сатып алып, дайын тамақтарды пісіруге әуес. Ал оның барлығын өзің үйден, мысалы, мант жасайтын болсаң да, пельмен жасайтын болсаң да, оның өзің фаршты бөлек алып, оннан қамырын илеп пісірген әлдеқайда тиімді әрі дәмді болады. Яғни, қаржыңыз, қаражатыңыз белгілі бір неге жетпей тұрса, осылай үнемдеп отыруға болады дейсіз, иә? Жақсы, сәлеметсіз бе? Менің кәсібім бар, мен керісінше уақытыма ақша жұмсайын дейді. Ақша үнемдемеймін, уақыт деген қымбат. Кейде бір жерден заказ түсіп тұрса, өзіме дайын асты сатып ала қоямын. Өйткені маған келетін шығындарды жабатын табыс бар дейді. Шығын шықпай кіріс кірмейді дейді дана халқымыз. Осыны түсіндіріп берсе екен. Түсінікті ма? Шығын шықпай кіріс кірмейді дегенді қалай түсіндіреміз? Бұл үнемшілдік пен қарама-қайшылық жағы қандай? Имам мырза. Енді әлбетте үнемшілдік бұл адам баласына тек қана жақсылық алып келеді. Себебі үнемшіл болмайтын болса, қанша көп ақша иесі болса да, ол ақшаның түбі не жетуі мүмкін олады. Негізінде. Сондықтан да әрбір нәрсені қолданар алдында қажет па, қажет емес па деген сұрақ тұруы керек әр адамда. Тұруы керек. Егер де сен өміріңде қажетті нәрселерді ғана қолданатын болсаң өміріңде керекті керекті. Ол әлбетті адамның өзің игілігіне қолданған нәрсе ешқашанда ысырап болмайды. Ал ысырапшылдық жаңағы айтқанда алып оны қолданбай қажетсіз нәрселерге ақша жұмсау. Болса, ол әлдепті ысырапшылдық. Енді ысырапшылдық деген нәрсе бүгін кеше болмаған. Бұл кезімізде ата-бабаларымыз да сөз өзінің ұрпағын осында үнемшіл болуына, ысырап жасамауға да. Жаңа қазақтан сөз бар ғой, судың да сұрауы бар деген. Мақал мәтелдердің барлығы осы адам баласын үнемшіл болуға шақырады негізін. Енді жаңаға айтқандай, әлбетте, әрбір адам өзінің отбасын асырау мойнындағы міндеті, парызы. Себебі жер бетіне түсірілген пайғамбарлардың өміріне қарайтын болсақ, барлық пайғамбарларда кәсіп иесі болған. Біздің соңғы ардақты пайғамбарымыз сасынан кезінде мал баққан, әрі сол кезде сауда жасаған өмірінде. Яғни бір пайғамбарлар егін еккен, Дәуіт пайғамбар ұста болған, басқа бүкіл жаңағындай пайғамбарлардың өзі еңбек жасаған. Сондықтан да Алла Тағала бізге еңбек жұмыс жасауға шақырады. Яғни адал арзық нәсібе іздеңдер деп Алла Тағала Құран-ы Кәрімде айтады негізінде. Ол адал арзық нәсібе табудың өзі Алла Тағаланың алдында сауапқа кенеледі негізінде. Сондықтан да жаңағы сұраққа келетін болсақ, әлбетте ол да жаңағы жұмыс жасап жүруі бұл Алла Тағаланың алдындағы өзінің парызын орындап жүр. Бұл жердегі мақсат, қаражат жұмсаудағы мақсаты ол өзінің қажетінен тыс артық жұмсау болып саналады негізінде. Ең бірінші мақсат жаңағы айтты, уақыт деген мәселе. Яғни уақыт үнемдеу деген мәселе туындайды. Пайғамбарымыз әсілам айтады, адам баласы екі нәрсенің қадірін біле бермейді дейді. Біріншісі бос уақыттың,
ikincisi din sağlıktan dedi. Her bir nesil suraladı. Sonduktan da, kazırgı tanda jağağa ağamızdan aytıp otkanında köbimiz osu vaqtta ısırap jasaudamız. Misal üçün burınqı ğalım ğulamalardın ömürine üngületin bolsaq, misal üçün Al-Farabi dep aytamız qoy babamızda. Ğılımdın bir emes bir neçe salasın mengergenin köremiz. Kazırgı tanda öz ömürimizge üngülüp qaraytın bolsaq bir ilimnin özün, ğılımnın özün äreng mengerip jürmiz. Onun da bulay qaraganda dengeyine jete almay jürmiz. Ol kezde de 24 saat bolgan, kazir de 24 saat. Ayırmaçılık jok waqttan. Bırak olar özünün waqtın otumdu paydalana bildi. Otumdu paydalana bilgenden keyin barıp sonday jetistiklerge, sonday ğılımğa jetisti. Misal üçin qarap oturatın bolsaq, künde 24 saat esepbenin. Bir jılda 365 kün bar. Künine 3 saatti ilimge arnaytın bolsaq, 3 saatti 365-ge köbeytetin bolsaq, 1000-1095 saat boladı eken. 1000 saattan asa. 1000 saat degen söz, bir jılda okuytun mekteptin, bulay qaraganda bir balanın saatı. 1000 saatta ne bitiret degende 1000 saatta bir şet tilin mengeruge boladı. Misalga deyimde, ol köp waqt negizinde. Köbine biz 3 saat degen närse kibir kezde biz uyalı telefon men de kajetsiz waqtta süytip paydalanıp jatamız negizinde de. Sonduktan da ısırapşılık degen jañağı aytayın dep otqan waqt talayık, yem talayık, basqana alayık. Barlıq salada bar ısırapşılık. Tek qana ısırapşılık, tek qana azıq tülükte emes. Ol kiyin keşikte de boluu mümkün. Ol waqtta da boluu mümkün. Ol basqada da boluu mümkün. Är närsenin özünün ornu menen jumsaytın bolsaq, onun elbette adam balasını jañağında iyigiligin köremiz. Bärligi adam balasının iyigiligi üçin jasalgan närse. Ысырапшыл дегенде мисал үчүн сараңдык дегени бар тагы да. Мисалга да. Мисалга да. Ягъни сараң адамдар мисал үчүн эгерде бир адам келсе муктажга көмөктөшү. Сабап үчүн ийгилиги үчүн агайын туумаларга жардамдашу. Мисалы. Бул былай караганда сараңдыкка жатпайды. Бул былай караганда үнөмсүздүккө да жатпайды. Ол бир адамга өзүнүн азаматтык парызын орундоо, ол ийгиликте иш жаңагынын көмөктөшүү негизинде. Бул жерде жаңагы ысырапшылдык деген нерсе ысырапшылдык деген нерсе соган акча жумсап сонун ийгилигин өзү да башкасы да кызыгын көрмөө. Бир сөз менен айтканда. Жакшы. Көрүрменин сурагы бар, пикири бар экен. Я, ысырапшылдык, ысырапшылдык деп болмайт, болмайт дегенше сол ысырап кылмаудын амалдарын, адистерин үйрөтсө экен дейт. Мәселен мен жаңагы айтып отурган дастархандагы артык калган тамактарды мүжайсыз отбасыга типти эң болмаган басында кала тургунмун деп жазып берген экен. Эң болмаганда көршүнүн итине апарып берүүгө тырсам дейди. Калада тургандыктан бизде ондай жагдай жок. Десек те ауылга жиберип, типти аны муздаткычта сактап коятын кездерим де болду дейди. Түшүнүктүү гой бул көрөрменин, я? Демек, конактан калган ас типти ашып кететин болсо, муздаткычта сактап, аны жаңагы тийиштүү жаныбарларга берүүгө тырсат экен. Бул да бир үнөмшүлдүк гой. Ысырапчылыкка жол бермөө. Келисебиз гой, я, бул дүйнө менен. Жаксы, амалдардын бири деген экен. Жаксы. Келеси 9972. Саламатсыз ба? Агамыз дурус айтып отур. Ийги иштерден ысырапчылдыкты көрмөө. Секилдүү дүйнөлөрдү көрүп жүрмүз гой. Азыркы убакта акча жок дейди. Дегенменде ар бирдин колунда iPhone телефон жүр дейт. Типти осы бир ысырапчылыкты атак кумарлыкка кирип кеткенибиз сонша ысырапчылыкка жол берип жатырбыз күндө деп жазып айтты. Жаксы, кейде колданып жүргөн уялы телефонубуз болсо да жаңашылдыкка кызыгып, ысырапчылыкка бери болуп жаңа телефон сатып алатын кездерибиз бар. Я. Жаксы, 0896. Сәлеметсиздер ме? Сиздерге коёр сурагым. Үнөмшүлдүккө үнөмдөп жүргөн дүйнөлөргө шаригатыбыз кандай сабап жазган дейди. Ягъни бир дүйнөнү үнөмдөйтүн болсак, жаңагыдай сууну убактылы өз межеси менен колдонатын болсак, бизге кандай сабап жазылган билгиси келет. Жаңа касиетте Куран-ы Каримде де көптөгөн жерде ысырап этпөөгө чакырады.
Yani ısrapçılarda Allah süymeydi deydi. Yani Allah süymeydi degen sözü bulay qaraganda Allah Tağalanın yani rızalığına iyi bulmağı degen mağınanı beret negizinde. Yani biz önümdeu arqalı? İyi, önümdeu arqalı özümüzdün. Israfçılıkka yol bermeu arqalı Allah Tağalanın biz birinciden razılığına kenelemiz. Eli sol Allah Tağalanın bizge koygan mindetin atkargan üşün Allah Tağala osu ömürimizde Allah Tağala bizdin ömürimizge bereketin beredi negizinde. Bereketin beredi. Oylamağan jerde negizinde. Sonduktan da jañağa qarındasımızdın jañağa körmenin sırawı elbette bul Allah'ın emrini orındağan bul ömürde de jañağında önemşildiktin paydasın körüp ekinde de ekinci de ahirette de Allah'ın razılığına kenelemiz. Allah'ın razılığına kenelesiz eger önemşilik bolsaңız, ya? Уақыт үнемдеу, сонымен қатар ресурстарды үнемдеу, бұл өз кезегінде Алланың разылығы үшін жасалу керек дүниелер. Жақсы. 90 ауыздың сөздің тобықтай түйін жасайық. Аға, бізді көріп отқан жастар бар. Осы тізімдер тізіп беріңізші. Сіз көріп жүрген жаңағыдай, уақытыңызды тиімді пайдаланыңыз, немесе таксиге беретін ақшаңызды жаяу жүруге жұмсасаңыз, жылына мынанша теңге үнемдейсіз. Деген секілді лайфхактармен бөлісуге болады. Енді оны айта кетсем, жаңа сіз айтып отырсыз, дұрыс ол. Мінекей кейіп атып, мінекей қарап жүрміз мен қалада. Жастар ана жерге баратын болса такси, ана жерге такси. Таксидің құны 500 теңге болса, сол 500 теңгенің орнына ол бір какой-то 1 километрге жаяу барып келсе, сол 500 теңгені сала берсе, депозит берсе, мына қарындасымыздың айтқаны сияқты, ол уже бірталай ақша болады. Үнемдейді. Және де үнемдеу үшін мына біздерде өзіңе керек азық-түлікті алған тәуір деймін. Кейуат біре болады. Нан. Нанды алады. Нанды келесі күн нанды жастар жемейді. Қатып қалды дейді. Қатып қалды жемейді. Қатып қалды жемейді, оны алып келеді жаңағы далаға тастайды. Далаға тастауға болмайды. Сосын мына су дейді. Суды жаңағы кейуат мына үйлерге кіріп келесің. Мына үйде мына азық түлік тамақ ішкеннен кейін мына аяқ табақ жуады. Аяқ табақ жуған әзірінде шарылдатып тұрып ағызып қояды. Қанша су кетіп жатыр. Оны да ол есептеу керек. Есептеу керек. Баяғыда біздің шешелеріміз үлкен кісілер ертеде қайтады. Бір кішкентай тостағанға суды қыздырады. Сонымен бүткіл үйдің аяқ табағын жуады деді. Қазір ол жоқ. Қазір шарылдатып ағызып қояды. Сол да не ысырап деймін. Және де сосын кеват міне болады. Балдар балдарын немерелерін шығыс болмайды, кіріс болмайды дейді. Жаңа балдарын немерелерін оқытса, ақша беріп оқытады ғой мінекі ақылы жерлерге. Ақылы жерге оқытса, ол ертең сол институт болады, я колледж соны бітіргеннен кейін ол келіп жұмыс жасайды. Жұмыс жасап, ол жаңағы сен шығарған ақшаларыңды ол қайтып өзіне кіріс болып кіреді. Демек, білімге құйған инвестиция қайтып келеді дейді. Қайтып келеді ол деген. Себебі ол баланың өміріне әрдесе, иә, әрдесе өзі келіп сол қайтып келеді үйге кіріс болып. Сөйтіп мен өзім түсемін жастарға айтамын. Сол бір жастарға айтатын. Кейуаттар мінекі қаланың ішінде кетіп баратса міне микрорайондардың подъездерде светтер жанып тұрады. Сағат 11-12-ге дейін жанып, даже кешке дейін жанып тұрады. Соны қарап отырғаныңда бір неге біреуі шығып жастардың сол жаңағы светті ажыратқыштан сөндірмейді екен деп ойлайсың. Күндізде жарық жанып тұратын кезде де жанып тұрады. Ода себебі үнемдеу. Ол жерде де жаңа счетчик дейді ғой. Ол айлана берсе, айлана берсе, ол сервисі қалтадан шығатын қаржы. Соның барлығын үнемдеу керек. Ол өз кезегінде қайтарымы бар, жақсы қасиет деп есептейсіз. Есептеймін. Сөйтіп есептеймін. Өте жақсы. Қыз келіншектер бар бізді көріп отырған. Үй шаруасында нені үнемдей аламыз? Өзіңіз қандай дүниелерді үнемдейсіз? Пікіріңізбен, кеңесіңізбен бөліссеңіз болады. Кір жуғанда жаңағыдай ыдыс аяқ жуған кезде бізде суды шарылдатып ағызамыз ба? Әлде біздікілер секілді табаққа салып бір суды бірнеше рет пайдаланамыз ба? Тазалыққа келгенде. Үнемшілдік деп
бурунгу өзүбүздүн абай атабыз айткандай, өсөк өтүрүк мактанчак, келечек бекер мал шашпак деп. Бекер мал шашуу, жана ысырапчылдык, бунун барлыгы жаман касиет экенин айтылып жатыр. Мактануу үчүн жаңа кийим алуудун кажети жок, мактануу үчүн. Көбүнө азыр бизде жаштардын арасы болсун, жалпы коомдогу дерттин бири осы соңгу үлгүдөгү жаңагы смарт телефондорду алуу, соңгу бренд жаңа кийимдерди кийүү, анын өзүнүн жагдайына жетпесе де, яны көрпөнгө карай көсүлдөйт, бирок бул устанымга келмей, кийде жаңа несиеге табысы жетпесе де, несиеге осындай заттарды алуу кең этек алып тур. Бунун барлыгы ысырапчылдык. Сондуктан осындай жылтырак нерсеге кызыгып, несиеге бармаган дурус, ал үчүн каржылык сабатты болгон дурус. Күндөлүктү ыт-саякты олай жумасам да, бирок үлкен жаңагындай жыйын тойларда конак келгендерде өтө мөлчөрдөн көп ыдыстар жыйналган кезде менде сол жаңа ага айткандай жаңа бөлек жаңагындай куюп алып сууга жууга жуамын. Өтө жакшы. Демек суудун да сурабы бар деген суудун да сурабы бар. Әсіресе биздин осы Маңғыстау өңірімізде су тапшылығын өте белгілі етек алып тұрғаны. Сондықтан әр отбасы, әр тұрғын осы судың тапшылығын қадірін білсін деп ойлаймын. Энергияны үнемдеу, су тапшылығы бұның барлығы, яғни мемлекет болсын, қалалық тұрғыда технологияға, озық технологияны пайдалану, бұның барлығы дамыған сайын бұл көрсеткіштердің үнемдеу жолында ойластырылады. Қазір кезде мысалы шетелдерде болсын, біздің өңірімізде де бар. Сондай мысалы умный қала деп атады, ақылды қала, умный дом деген сияқты бар. Бұның барлығы түнімен подъездерде жарықтар жанып тұрмайды, тек адам өтетін болса ғана жанып, сол адам кеткеннен кейін өзі автоматты түрде сөнетін. Сондай технологиямыз дамып, біліміміз дамыған сайын бұның барлығы өзі қалыпқа келе беретін процесс. Сондықтан жаңағы өзін дамыту үшін, кәсіби шеберлігін дамыту үшін ешқашан білімнен, өзін дамытудан ақша аямаған дұрыс. Бұның ақыр түбі өзінің дамуы, болашақта өзіне табыс болып келетіні сөзсіз. Қай жерде, қай салада жүрсек те, үнемшілдікті қасымызға ерте жүретін, осындай үнемшіл қасиетке ие болуымыз әркімнің адамдық парызы деп есептейсіздер, иә? Қай салада да, қай жерде жүрсек те. Жақсы, расында кез келген көзіне түскен нәрсеге қызығып, содан лездік мауқын басып сатып ала беру ол кедейшіліктен шыға алмаудың басты себебі. Жалпы бұл ысырапшылдыққа жетелерді сөзсіз. Сондықтан үнемшілдік қашанда әуелі кедейліктен сақтап, сізді байлыққа жеткізеді деген ұстаныммен біз бағдарламамызды аяқтаймыз. Студия қонақтары, мың алғыс, береке берсін. Әрбір ісімізге, табысымызға ысырап қылмайық, үнемшіл болайық. Бұл біздің бағдарламамыздан ой түйген азамат болса, көрермен болса, бұл біздің мақсаттың орындалғаны. Эфирде қайта көріскенше, арғырай біздің бағдарламамызды, арғырай эфирімізді жаңалықтар қызметі жалғастыратын болады. Арнамыздан алшақтамаңыздар. Ağlı şarkın, bağıp gönül kaldın, ötsün.
Жолақпай ерте қайда жүрсің ай?